Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Назарларыңызға 12-ші дәріс тақырыбы гипстің үлкен канондық үлестірімділігі. Қарастыратын сұрақтарымыз: химиялық потенциал, термодинамикалық потенциал, үлкен канондық ансамбль, гипстің үлкен канондық үлестіруі, күй интегралы. Канондық үлестіру термостаттағы жүйелер үшін қорытып шығарылды. Бірақ физикада тек энергия ғана емес, бөлшектердің саны да өзгеретін жүйелер жиі кездеседі. Мұндай жүйенің мысалы ретінде сұйықтың бетіндегі буды қарастыруға болады. Молекулалар сұйықтан буға, будан сұйыққа ауыса береді. Яғни осы жүйенің әрбір бөлігінде бөлшектердің саны айнымалы деп қарастыра аламыз. Яғни төмендегі суретте осындай жүйенің мысалы келтірілген, яғни бөлшектер саны тұрақты емес. Сұйықтан буға, будан суға айналатын, бір-біріне өтетін жүйе келтірілген. Бөлшектер саны айнымалы жүйелер үшін термодинамикада еркін энергия арқылы сипатталатын химиялық потенциал ұғымы енгізіледі. Яғни бірінші өрнектен көріп отырғандарымыздай, химиялық потенциал ол жалпы бөлшектердің саны бойынша еркін энергияның дифференциалдық еркін энергиядан дербес туындыға тең болып тұр. Яғни В және Т шамалары бойынша көлем температура. Тұрақты жағдайда жалпы бөлшектердің саны бойынша энергияның дербес туындысы арқылы табылады екен. Яғни осы химиялық потенциалдың анықтамасынан біз еркін энергияның функциясын жазатын болсақ, да пси мю н плюс омега, яғни омега мюдан, в-дан және т-дан тәуелді функция болып тұр. Яғни бұл жерде омега жаңа термодинамикалық потенциал деп аталады. Яғни ол химиялық потенциалдан көлемінен және температурадан тәуелді функция болып табылады. Жаңа термодинамикалық потенциал әрбір уақыт моментінде жүйедегі бөлшектер саны тұрақты болады. Ал келесі бір уақыт моментінде бөлшектер саны өзгереді. Яғни бөлшектер саны бірдей ажыратылмайтын бөлшектерден тұратын жүйелерге 6 n өлшемді кеңістік үшін гипстің канондық үлестіруі орындалады. Яғни осы жүйе үшін үлестіру мына формада беріледі. Үлестіру ықтималдылығы, берілу ықтималдылығы 1 бөлінген n факториал, e-нің c минус h бөлінген k-ты дәрежесі, dx-тің 6 n дәрежесі арқылы жазамыз. Немесе пси минус h-ты омега плюс мю n минус h деп алмастыра аламыз. Екінші өрнекте арқылы өрнектейтін болсақ, ал басқа n-штрих бөлшектен тұратын жүйе үшін канондық үлестіру жазуға болады. Мұнда штрих арқылы берілген n. Бөлшектердің саны айнымалы, нақты жүйеге сәйкес келетін күйлердің толық жиыны үлкен канондық ансамбль деп аталады. Яғни мына жерде про n-нен тәуелді функция тең бір бөлінген n факториал, e-нің омега плюс мю n минус h бөлінген k-ты дәрежесіне тең. Өрнек: саны айнымалы бөлшектерден тұратын жүйенің үлестіруін сипаттайды. Бұл үлестіру гипстің үлкен канондық үлестіруі деп аталады. Бұл үлестіруге кіретін омега шамасы үлкен термодинамикалық потенциал деп аталады, және ол үлкен канондық үлестіруді нормалау шартынан анықталады. Нормалау шартын табу үшін үшінші өрнекті канондық ансамбльдің фазалық айнымалары арқылы интегралдау қажет, және гипстің
үлкен ансамбліне кіретін барлық канондық ансамбльдерді қосамыз. Осылайша біз 4-ші өрнек түрінде нормалау шартын жаза аламыз. Бөлшектер саны айнымалы жүйенің кез келген шамасының орта мәні біз төмендегі 5-ші өрнек түрінде бере аламыз. Яғни нормалау шартынан. Яғни осы 5-ші өрнекті кейбір жүйенің мысалдары үшін жазатын болсақ, яғни n бөлшектердің саны үшін орта мәні u, яғни энергия шамасы үшін жазатын болсақ, төмендегі өрнектер арқылы бере аламыз. Үлкен термодинамикалық потенциал бөлшектер саны мен фазалық айнымалылардан тәуелсіз болғандықтан 4-ші өрнекті мына формада бере аламыз. Яғни нормалау шартынан да қосын барлық бөлшектердің қосындысы арқылы беріліп тұр. Яғни бұдан біз омеганың мәнін келесі 7-ші теңдеу түрінде өрнектейміз. Омега шамасының термодинамикалық мағынасын түсіндіру үшін оның дербес туындыларын табайық. Яғни 8-ші өрнекте температура бойынша дербес туындысы берілген. 9-ші өрнекте көлем және химиялық потенциал бойынша омегадан алынған дербес туындылар берілген. Яғни 1-ші 8-ші жағдайда ол 1 бөлінген c шақшаның ішінде омега плюс мю n ның орта мәні минус h-тың орта мәні түрінде алынған. 2-ші 9-ші теңдеуде көлем бойынша алынған дифференциал минус p-ға тең қысымның кері мәніне химиялық потенциал бойынша алынған дербес туындысы минус n-ның орта мәніне тең. Сегіз тоғызыншы теңдеулер орындалу үшін үлкен термодинамикалық потенциал мынаған тең болу керек. Яғни мұнда пси еркін энергия тепе-теңдіктегі жүйенің еркін энергиясын береді. Енді 10-ші теңдеуді 8 және 9-ші қатынастарға қойсақ, біз келесі 11-ші теңдеу түріндегі өрнектерді аламыз. Яғни мұнда омеганың температура бойынша алынған дербес туынды мына жерде көріп отырмыз. Біз минус S-ға тең, яғни энтропияның кері мәніне тең. V бойынша минус P-ға тең, mu бойынша дифференциал минус N-ның орта мәніне тең екен. Олай болса, біз толық туындысын омеганың термодинамикалық потенциалын толық дифференциалын келесі 12-ші өрнек түрінде жаза аламыз. Яғни минус S-ді-т, минус P-ді-в, минус N-ді мюға тең деп жазуымызға болады. Гибстің үлкен канондық үлестіруінде күй интегралы ретінде төмендегі өрнекті жазуымызға болады. Яғни бұл жерде күй интегралы барлық бөлшектегі бөлшектердің қосындысы бойынша алынған шамаға тең.